Неліктен жапондықтар жылқының қанын адамға құйып эксперимент жасады? 1936 жылы екінші дүниежүзілік соғысы болатыны белгілі бола бастағанда, Жапония әлемді жаулап алатын қару ойлап табады. Жапондық ғалымдар мемлекеттермен соғыспай-ақ, оларға ауру тарататын ядролық бомба тастап, бос жерлерді жаулап алу керек деген ойға келеді. Ендігі мақсат тез тарайтын ауруды ойлап табу. Ал ол үшін адамдарға эксперимент жасап көрген. Сондықтан адамға ауруды егіп, сынап көру қажет деген шешімге келеді. Осы үшін 1936 жылы 731 деген әскери жасақ құрылады. Олар тұтқындар мен бейкүнә жандарға жан түршіктірерлік эксперименттер жасаған. Мысалы, ауруды адамға жұқтырып, оның қалай қайтыс болатынына асықпай қарап тұрған. Адамның денесіндегі қанын алып тастап, орнына жылқының қанын құйған. Адамдарды аязда қатырып, қолы қандай градуста үсіп қалатынын зерттеген. Айта берсе көп. Ең өкініштісі, қылмыскерлер өз жазасын алған жоқ. Себебі олардың білімін пайдаланып, адамдарды емдеудің жолын үйренеміз деп ойлаған. Каналға тіркеліп кет.